алматыда ғасырға жуық тарихы бар көз аурулары қазақ ғылыми зерттеу институтының жаңа корпусы ашылды институттың кеңейтілген базасы заманауи медициналық жабдықтармен қамтылып бөлімшелер саны да артқан қазақстанда ғана емес орталық азия бойынша офтальмологиялық қызметтің флагман саналатын орталық жылына мыңдаған адамға қызмет көрсетуге дайын тақырыпты әріптесім оразай нұртайұлы жалғастырсын 90 жылдық тарихы бар көз ауруларының ғылыми зерттеу институты бүгінде қазақстандықтар ғана емес шетелдіктер де жүгінетін медициналық мекеме келушілер қатары жыл сайын көбеюде соған байланысты институттың базасын кеңейту туралы шешім қабылданып бүгінде жаңа корпус ресми түрде қолдануға берілді Корпусы, жаңа корпуста орталық азия бойынша жалғы саналатын экзопротезді орталық ашылды бізге онкологиялық ауруларға шалдыққан пациенттер де көп келеді оларға экзопротез жасаймыз хирургиялық ем дом тағайындалады қазір қазақстанда ғана емес орталық азия бойынша қызмет көрсету жағынан көш басында тұрған институтта жылына 250 жүз астам қазақстандық тексеріліп 20 мыңнан астам ота жасалады сондай ақ жүзге тарта алышақын шетелден келген азаматтар емделеді біздің қызметтер институттың үш клиникасында көрсетіледі олар алматы астана шымкент қалаларында орналасқан онда стационарлық емған, емес амбулаториялық емдом шаралары бар қызметкерлеріміз сондай ақ балалар арасында көз ауруларының алдын алу үшін мектептерді аралап скрининг жүргізеді тарихи институттағы жаңа корпустың ашылу салтанатына алматы әкімі ерболат досаев та келген ол жаңадан іске қосылған корпустарылап аралап жұмыс барысымен де танысты айта кетсек мекемеде көз ауруларын заманауи әдіспен емдейтін офтальмодиагностика консультативтік оңалту рефракциялық хирургия бөлімшелері ашылған лазерлік хирургия кабинеттері де жасақталып стационарға 30 төсек орын қойылған оразай нұртайұлы влад шишко информбюро алматы